Ассаламу алейкум, эфирде экономика бағдарламасы. Біз қаржының тұрарын емес құрарын, және тыйыннан теңге жасаудың құралын айтамыз. Алдымен аңдатпа. Инвестиция ауқымы 5 миллиард доллар. Австриялық компания Атырау өңірінде зауыт салады. Жылу қымбаттады. Қай өңірлерде және қаншалықты? Әлемдік мұнай нарығын сараптаймыз. Таяу арада қара алтын құны қалай өзгереді? Австриялық инвестицияға Атырау өңірінде салынатын газ-химиялық кәсіпорны Қазақстанның ішкі жалпы өнімінің өсімін 1%-ке арттырады. Қазинформ агенттігі сарапшылардың осындай есебін келтірді. Зауытта жылына 1 миллион 250 мың тонна полиэтилен шығарылатын болады. Жобаны қаржыландыратын Бореалис компаниясының вице-президенті инвестиция көлемі шамамен 5 миллиард доллардан асатындығын хабарлады. Кәсіпорын өніміне сырт нарықта да сұраныс жоғары болады деп күтілуде. Алмалы есеп бойынша жыл сайын 2 миллиард доллардың өнімі экспортталады. Қазақстанда орталықтандырылған жылу тарифі 42 айының соңында 4,1%-ке қымбаттады. Сөйтіп, 1 гигакалория 4000 теңгеге жетті. Бұл ақпаратты Ranking KZ жариялады. Түрлі таратушы желілер арқылы жеткізілген табиғи газдың бағасы бір жылда 4,12%-ке өсіп, бір текше метрі 18 теңге 90 тиынға жеткен. Бөлшек саудадағы көмір мен отын бағасы тіпті қымбаттап кеткен. 42 айының соңына қарай көмірдің тоннасы 12900 теңгеге жетіп, былтырғыдан 17,5%-ке қымбаттады. Ал отынның текше метрінің бағасы бір жылда 9,13%-ке өсіп, 6000 теңгеге жеткен. Өңірлер бойынша жіктесек, ең қымбат баға Орал өңірінде. Онда көмірдің бір тоннасы 17500 теңге тұрады. Сосын Шымкентте ондағы баға 16000 теңге. Агроөнеркәсіп кешенін дамытудың жаңа бағдарламасы аясында ел кәсіпкерлері алдағы 5-6 жылдың орайында құс еті өндірісін арттырып, ішкі сұранысты 100%-ке жабуды жоспарлап отыр. Орталық коммуникациялар қызметіндегі брифингте жұмыртқа өндірушілер қауымдастығының президенті осындай дерек келтірді. Максим Башко қазіргі өндіріс көлемі 40-50% шамасында дейді. Соңғы 10 жылда сауда сөрелеріндегі қазақстандық құс еті мен жұмыртқаның үлесі едәуір артқан. Айталық, кейінгі 5 жылда бір ғана Ақмола облысының өзінде құс етін шығаратын 2 кәсіпорын ашылды. Алдағы 2-3 жылда бұл аймақ кәсіпкерлері жылдық өндіріс көлемін 70 мың тоннаға дейін жеткізіп, импорт үлесін 50%-ке дейін азайтпақ ниетте. Volvo Group автоконцернінің биылғы 9 айдағы таза табысы 41%-ке артып, 22 миллиард 700 миллион швед кронына жетті. Бұл шамамен 2,5 миллиард доллар. Осы аралықта әр акцияның құны 1 доллар 22 центке дейін өскен. Бір жыл бұрынғы көрсеткіш 86 цент болатын. Ал компания өнімдерінің өтімділігі ақш доллармен есептегенде 31 миллиард 610 миллион доллар болған. Өсім 18% шамасында. ОПЕК плюс елдерінің биыл бекіткен веналық келісімі 111%-ке орындалды. Бір ай бұрын бұл көрсеткіш тіпті 129% шамасында болған. Мұнай экспорттаушы елдердің шикізат өндірісін ұлғайтпау туралы уағдаластығы қара алтынның айтарлықтай қымбаттауына негіз болды. Брент маркалы мұнайдың 90 айына арналған фьючерсі 80 доллардан асты. Әлемдік деңгейде аты шыққан сарапшылар шикізат бағасы әлі де артады деген болжам жасап отыр. Бүгінгі сараптамалық шолуымызға осы тақырыпты арқау етпекпіз. Қазір әлем елдері бір тәулікте 99 миллион баррель мұнай тұтынады және бұл көрсеткіш жыл өткен сайын ұлғайып келеді. ОПЕК және ақш-тың халықаралық энергетикалық агенттігінің сарапшылары 2019 жылдың өзінде жаһан жұртына күн сайын 100 миллион бөшке қара алтын қажет болады деседі. Бұл тәуліктік тұтыну көлемі жылына 1,5 миллион баррельге артып келеді деген сөз. Оның үстіне қазіргі геосаясаттағы күрделі ахуал қара алтынға деген сұранысты одан әрмен арттырып отыр. Бұлай жалғаса берсе, әлемдік нарықта шикізат тапшылығы туындауы мүмкін.
как мы видим, цены на нефть... Өзіңіз байқап отырғандай, жаһандық нарықта мұнай қымбаттап келеді. Әсіресе осы жылдың екінші жартысында баға күрт өсіп, тамыз қыркүйек айларында жылдық максимумға жетті. Бұл бірінші кезекте Ақш-тың Иранға қатысты ұстанған саясатымен байланысты. Отандық, әлемдік сарапшылардың ойы бұл тұста бір арнаға тоғысып отыр. Вашингтон ядролық келісімнен шығып, артынша Иранға бірқатар экономикалық шектеулер енгізген болатын. Санкцияға бұл елдің мұнайы да ілікті. Оның үстіне Ағы Ираннан мұнай импорттаушы елдерге де экономикалық қысым көрсететінін айтып ескертті. Осыдан кейін бірқатар елдер Тегеранмен келісімін тоқтатып, елдің мұнайын сатып алуды доғаруға мәжбүр болды. Тізімде Жапония, Корея секілді алыптар да бар. Салдарынан қазір Иран мұнайының экспорты күрт кеміп, нарықта шикізат тапшылығы сезіле бастады. Қара алтын бағасының өсуі осымен тікелей байланысты. От закупок иранской нефти. Сұраныс пен ұсыныстың тепе-теңдігі бұзылса, ол да бағаға әсер етеді. Жоғарда шикізатты тұтыну көлемі артқандығын айттық. Иран секілді ірі экспорттаушы жіпсіз байланған соң, өзге мұнай өндіруші елдерге артық салмақ түсетіні түсінікті. Мәселе, солардың тасымал көлемін арттыру не арттыра алмауында. Сала мамандары әлемдік нарықтағы мұнай тапшылығы тәулігіне 1 миллион баррельге дейін жетуі мүмкін деп отыр. Бұл қара алтын құнының жақын арада 100 долларға дейін қымбаттауына түрткі болмақ. Бір миллион баррель көлеміндегі мұнай тапшылығын Сауд Арабиясы жабалады деген ақпарат жарияланды. Бірақ мәселе мұнада. Корольдік қазір өндіріс көлемін тарихи максимумына жеткізді. Ал тәулігіне қосымша 1 миллион баррельдей мұнай шығара алатындығы тек қағаз жүзінде көрініс тапқан. Іс жүзінде соншама мұнай өндіргенін ешкім көрген жоқ. Егер Эр-Рияд айтқан сөзінде тұрып, күн сайын нарыққа тағы 1 миллион бөшке шикізат шығара алса, Иран мәселесіне байланысты туындаған тапшылықтың орны толады. Бұндай жағдайда мұнай бағасы 85 доллар төңірегінде тұрақтайды. Ал Сауд Арабиясы өндірісін уәде еткен көлемде арттыра алмаса, нарықтағы тапшылық есебінен мұнайдың баррелі 100 долларға дейін қымбаттап кетуі ықтимал. Ливия мен Нигериядағы ахуалда шикізаттың әлемдік бағасына әсер етіп отыр. Саяси тұрақсыздық салдарынан аталған екі елдегі мұнай өндірісі мүлдем тоқтап қалуы мүмкін. Бұл қара алтын нарығындағы онсыз да күрделі жағдайды ушықтырып жіберуі ықтимал. Бұған Вашингтон Пост басылымының журналистіне қатысты жағдайды қосыңыз. Тілшінің өліміне байланысты Ақш пен бірқатар Еуропа елдері қазір Сауд Арабиясына қарсы санкция енгізу жайын қарастырып жатыр. Сейчас Саудовская Аравия. Сауд Арабиясы өзінің ұлттық мүдделерін қорғаймын деп, Америка Құрама Штаттарымен текетіресіп қалды. Журналистің өліміне қатысты шу шыққалы корольдікке санкциялар салынуы мүмкін деген сыбыс тарады. Енді бұл мұсылман елінде демократия енгізу керек деген бастама көтерілсе, жағдай тіпті ушығып кетуі мүмкін. Эр-Рияд пен Вашингтонның арасы суыса, бұдан кім ұтады? Әуелі корольдік бұған дайын ба деген сұрақ туындайды. Егер мәселе экономикалық шектеулердің қабылдауына дейін ушықса, Сауд Арабиясына оңай болмайын деп тұр. Бұл елдің кірісі негізінен мұнай өндірісімен байланысты. Шикізат тапшылығын америкалық тақтатас мұнай жабылады дегенде пікірлер естіген біз. Ел сарапшыларынан оны да сұрадық. Осы тақтатас мұнайының өндірісін арттыру арқылы Ақш саладағы көшбасшылардың біріне айналған рас. Сарапшылар бұны тақтатас революциясы деп те атап кетті. Америка таяуда бір тәулікте өндірілетін қара алтын көлемін 11 миллион баррельге жеткізіп, бұрын соңды болмаған көрсеткішті орнатты. Бірақ бұл максималды көрсеткіш, яғни Ақш соңғы 5 жыл көлемінде бар әлеуетін қолданып қойды. Енді өндіріс көлемінің бұдан әрі артуы мүмкін емес. Демек, тақтатас мұнайы соңғы жылдары нарықта иеленген көшбасшы позициясынан айырылып қалуы ықтимал. Жуырда Ақш ірі мұнай экспорттаушыларынан шикізат өндірісін ұлғайтып, сол арқылы мұнай бағасын төмендетуді талап еткен болатын. Бірақ соңғы рет Алжирде өткен ОПЕК плюс елдерінің министрлік деңгейдегі кездесуінде мұнай өндірісін өзгеріссіз қалдыру туралы шешім қабылданды. Сарапшылар алдағы 1-1,5 жылдың орайында мұнай бағасының қымбаттау жалғасады деп отыр. Бұған жоғарыда айтқанымыздай геосаяси ахуал мен мұнай өндіруші елдердің ұстанымы негіз болмақ. Әлемдік нарықтағы қара алтынға деген ұсыныс пен сұраныс көлемі қазір қатты алшақ емес, бірақ санкциялық шектеулер доғарылмаса мұнай тапшылығы бұдан да артуы мүмкін. Сәйкесінше баға да өседі. Мамандар биыл шикізаттың бөшкесі орта есеппен алғанда 70 доллар шамасында тұрақтайды деген пайымда. Ал келер жылы бұл көрсеткіш 95-100 долларға дейін жету ықтимал.